Артық мен тұрайын, бүгін демалыс қой. Ой, қайсыдан отқан? А, Ави екен ғой. Алло, не болды? Асекпен кешірші. Жарайды, бірақ сен кеше кіммен сөйлестің? Негізі ол менің ағам болатын. Мақұл, сен қайдасың? Үйімнің алдында. Қазір барам. О, менің бүгін қызыммен татуластым, енді құрсын. Мен үйіне барып қайтайын. Мә, машинамен бармайын ба? Ой, алло, не болды? Үйге сүт әкеле салшы. Сүт? Мақұл, апарам. Ол сүт апару керек қазір ана қызға. Короче, кеттік. Ей, гаражға қалай екен? А, ойбай, ойбай. Өзім өзім ұмытып қалыппын ғой. Повтор, үйге кіреміз да. Опа. Мына жаққа кіреміз. Енді біздің гараж. Ой, ашылмайды. Яғни мына қай үй еді ол? Ұмытып. А, ойбай, ашылмайды ғой. Ойбай, ойбай, кешіріңіздер. Ой, не болып отыр? Машина қойыңызшы. Жай жүру керек бізге, штраф төлейміз әйтпесе. А, міне тұр ғой үйі. А, жоқ, бұл менің үйім ба? Е, мен екі үй сатып алыппын ғой, жөнді ұқсады. Мә, не істейміз? Мынау негізі менің үйім. Е, жоқ, менде бір үй ғой. Ой, айтпақшы, бұл үйді мен қызыма сыйлап едім ғой. Кәнісің. Алло, сен қайдасың? Үйімнің ішінде жатырмын ғой. Сүт әкелдің ба? Ә, ұмытып кетіппін. Қоя бер. Кейін магазиннен ала саламыз. А, міне жүрсің ғой, қалайсың? Жақсы, қазір ғана шықтым ғой. Е, мына үй бұзылып қалды ғой, жөндейміз ба? Е, кейін жөндей саламыз, кет. Мына мен сыйлаған үй ғой, иә, саған, иә? Иә. Үй Мына күшті екен екі ғой. 3 миллионға сатып алған ше. А, иә, иә. Мен өзім үйімді 10 миллионға жаңадан үй сатып алып едім ғой, есіңде ме? Кәне, үйге кірейік. Бірақ Ей, май киімдер аз екен ғой сенде, иә? Ә, бірақ киімің көрсең, сатып алмайсың ба? Ақшам жоқ қой. Құрсын, ей, компьютер кейс ойнап жатырсың ба сен? Иә. Ә, ішім пысқан екен ғой, иә? Ей, кет, бассейнге барып қайтамыз. Сосын ауырып отырмын мен. Басқа Сол жерге сүт барамыз ба? әкелмеймін. Онда сен үйде қала тұр, қазір звондаймын, жарай ма саған? Мақұл, продукт әкеле салшы, мен Иә. саған қазір нелерін айтамын. Иә. Так. Е, ватсабыма жібере саласың ғой. Е, е, міне тұр ғой, айтпақшы. Қазір айта сал, қазір. Сүт, май, Иә. аптечка тоқта. бар ше. Е, қазір не аламыз? Сүт, қанша сүт, қанша? Біреу. Иә, сүт алдым. И сөйтіп нан. Нан. Қанша тапа алайын? Бір сапа нан алса. Иә, тағы да не алайын? Май. Май. Май бұл жақта сүт. А, міне, міне, міне. Жоқ, ала алмаймыз май. А, алдым. Алдым май. И сөйтіп бір ет аласыз. Кеше Ненің етін, ненің етін алайын? Любой етін Ә, аласыз. онда мен Или стейк сосиска аламын. аласыз. Сосиска? Жарайды. Ә, сосиска. Сосиска сатылмайды екен бұл жерде. Андай стейктер аласың Сүт енді. аласыз. Ә, нан аламын. Біреу, қанша, екеу алдым. Екі. Тоқта, мен жеміс ала салайын үйге бір бәле. Не аласыз? Арбуз. Иә, иә, алдым, алдым. Әпше, есептей саласыз ба? 5000 теңге болды. Ә, каспиіңізде аудардым, рахмет. Аха. Ей, Азия, қайдасың? Ей, үйдемін. Алло, қайдасың? Ей, үйдемін ғой. Қайда, аман жүрсің ғой? Кет, үйге кірейік, құрсын. Келесі продукт алдым. Ой, Аны даламызға ше біреу кіріп кете береді, өлтірші соны. Қазір өлтіремін оны. Е, мен, мә, мен киімім керек. Ей, әуелде адам жүр ма? Көп адам жүр екен ғой. Е, мен ұйықтап алайыншы онда. Ей, Ей, маған Авия, мен ұйықтап қалыппын ғой, 12 болыпты ғой сағат. Оятпайсың ба? Мен үйіме де бармадым әлі. Тамақтарды қалдырып кет, тамақ жасап қой. Тамақтарды қайтып қалдырамын, ой. Қайтып лақтырамын мынаны. Қоя берші, кейін өзің бере саласың ғой маған. Мә, тамағым көп екен ғой. Үйге де апара салайын жартысын, иә? Е, Иә. саған орындық керек па? Иә, керек, керек. Мен орындық қоя аламын мен. Эт, ой, жеп қойдым да. Қайда қояйын мына орындықты? Ше, столдың астына қойсаң. Мына қойсам. Бола ма? Мына жаққа ма? Компьютер. Тұр, ой, тұр. Өйстіп қойсам ше, бола ма? Болады, болады. А, болды. Авиа, онда қазір звондаймын ғой, давай. Мақұл. Мен үйіме барып қайтайын. Ой, нарды ма өлтір дегенің. Естіру бар, ей. Жоғал бар. Шығыңдар ей тезде. Шық. Бол ей тезде. Мына, мына пистолет дұрыс кетші. Ей. Ай, мә саған. Шығыңдар, жоғал. Кетші бар, ей. Болды, өлтірдім. Давай. Рахмет. Ей, жоғал бар, ей. Давай мен үйіме қайтайын. Машинаны қалдырып кетпе, есік алда. Ей, машина ертең алып кете саламын. Ей, бүгін Е, саған бір велосипед берейін ба өзім? Ой. Алло, бір велосипед берейін ба өзімнің? Ей, жоқ, керек емес олар. Машина Мен керек бөлмеме болып кірейінші, бөлмеме. Уф, ұйықтап алайыншы. А, м. М. Уф, мә, сағат неше болды? Сағат, ой, 6:30 болып қойыпты. Құрсын, мен мектепке барайын. Алло, Авиа, бүгін мектепке барасың ба? Иә, барам ғой. Болды, мен мектепке бара беремін, сен өзің бара бересің, иә? Жоқ, машинамен әкетші. Ой, мен машинам не бұзылып қалды. Жаяу барайын. Бопты. Ой, келіп қойыпсың ғой үйге дәл қасынан, иә? Тоқта қазір. Сен дейсің, жанымды беремін ғой. Кеттік, жүр, кеттік. Мектепке барамыз. Мына еді мектеп. Жаяу бара берейік, иә? Содан мүмкін қазір көліктерге қалып қаламын. Мақұл. Мә, менде пистолет бар ғой, апай көріп қоймаса болды ғой. Е, тоқта, саған бір подарка берейін ба ана жақтан? Тоқта. Қара, ана ақшаларды алып алып. Қайтарда продукт ала саламыз, иә? Иә. Алло, кеттік, кеттік. Маған бір А, ойыншық онда алып жолға берші. Ей, кәмші сен. Ей, сен қағып кетті ғой. А, жүр, кет. Ей, тұр. Ей, неғып мен Әпермесең, қырқып қаламын. Әперем, әперем, кеттік, кеттік. Жүрсей, жүрсей. Ей, кеттік, жүр. Ой, молодец. Әпересің ба точно? Иә, әперем. Мысық әперейін ба, мысық? Ой, тротуардан өте алайық. Өт, өт, өт. Ай. Еш жақпаса жол білмейді ғой. Кеттік, тез, тез жетіп алайық мектепке. Ой, кетші барайын. Мына ортаға бассейн қойып қойған екен да. Мектепке жетіп қалдық почти. Қайтарда осы жақтан әперемін, жарай ма, питомец саған? Мысық дегендей. Е, келдік. Е, мына менің жұмысым, кешке дейін отырамыз мектепте. Бірінші мектепке кіреміз ғой. Мен күтші. Кешке танысың сен. Білмеймін. Кеттік. Кір, кет. Бірінші сабақ не еді? Физика. Ой, мә, күніге сол ғой. Ей, ей, мына жақпен екен ғой. Ей, жоқ, бірінші сабақ не емес еді? Музыка, музыка. Қазақ әдебиеті емес пе? Қазақ әдебиеті, ай, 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 ай. Ой, тоқта, мына жақтан еді. Мен жаңадан келгенмін ғой, сол үшін қатты білмеймін. А, кел, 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 кел. Е, сен басқа кабинетте оқисың, иә? Жоқ, сенімен бірге оқимын ғой. О, мақұл. Апай, мен шықсам бола ма тақтаға? Мақұл. Тақырыпты білесің ба? Ыбырай Алтынсарин. Амонин дегеніміз бір-біріне қарсы, қарама-қарсы сөздер. Апай, қоңырау болды, мен шыға берсем бола ма? Ей, сен Ыбырай Алтынсаринді айттың ба? Әлде Қаштым онда мен. Ей, Аслан! А, ойбай. Авиа! Авиа, қайдасың, е? Авиа. Ой, ағылшын өтеді екенбіз ғой әлі. Саламатсыз ба, апай? Саламатсың ба? Апай, мен Мен саған тақтаға бір қазір- бәле жазам. Қазір мен саған бір сөз айтсам, соны қазақша қылып Иә, иә, иә. Айтыңыз. Apple. Алма. Homework. Homework, үй жұмысы. Болды, апай, мен оларды тақтаға жазып салайын. Супермаркет. Супермаркет, магазин, дүкен. Болды, апай, қоңырау болады 3 секундтан кейін. Қоңырау болды, апай. Қайттық. Ей, авиа, сабақтан шығамыз деп. Авиадан. Ей, кімсің, авиа, звондашы. Алло, қайдасың? А, қасында жүрсің ғой, айтпайсың ба? Кеттік, жүр, менің жұмысым бар. Кешкі 6-ға Мына дейін жамбақ отырамыз. қашан тоқтайды? Білмеймін. Сен өзің жүре бер, мен қазір WhatsApp'тан бір бәле жіберемін, оқы, жарай ма? Мен так, жазам. Мен сағат 18:00-де шығамын. Оқыдың ба? Иә, иә. Болды, давай. Ой, сен тұра бересің ба, мақұл, өзің білші. 18:00-ге дейін істеймін. Ух. Қазір ағаммен сөйлесіп алайыншы. Ой, алды оқпайды, Афия, кетіп жүр. А, мынау жаңбыр әлі қоймаған ғой. Ей, машинаң бар сенің? Ой, машинам бұзылған дедім ғой саған, жүр. Авиа, алло, қайдасың? Ой, сен менің қасымда жүгіріп шыға береді екенсің. Кетіп жүр мына жаққа. Питомец алып беремін саған. Ақшам бір 1000 теңгем ба бар. Арзанға сатады дейді ғой мына жақта, иә? Сән, не аласың? Авиа, не аласың? Мына ше, мына ит тұрған сүйкімді. Мынау Жоқ, ма? Мына мысық аламын, мынаны. Мысық? Иә. Болды. Ей, жоқ, оны емес Алдым мысық. қой. Кеттік, жүр. Бізде енді мысық бар. Дейсің ба? Ә, міне. Ей, қайдасың Е, сен? маған балмұздақ бермейсің ба? Тоқта, ана мысық тамақ жейін дейді. Тамақ жеп алсын. Лайк бас маған. Лайк басып жатыр. Да, мысық неғып лайк сұрап отыр бізден? Е, бұл ақша береді ғой, онда. Бұл мықты питомец дейді ғой. Сен әпше не деп тұр? Әпше барып тұр. Әпше? Әпше, мысықтан нешеден сатылып жатыр? 5000. А, ақшам жетпейді. Кейін келемін, жарай ма? Жарайды. Кетіп жүр. О, авиа. Не қойды ғой жаңбыр. Сен неғып тоқтап қала бересің? Кімсің сен? Тоқта. Алло, авиа. Ау. Қайдасың? Е, мен сені таба алмай жүрмін. Қасыма келсе, ә, міне жүрсің ғой. Ладно, кеттік жүр. Е, үйге қайтайық. Сенің үйіңе барамыз ба, менікіне ма? Ей, кафеге отырып шығамыз ба? Жоқ. Жүр дискотекаға. Дискотекаға? Мен ауылды онша білмеймін. Сен таксимен бара берші, мен мына байкермен барамын, жарай ма? Болды, болды. Давай. Давай. Мысығымыз бар ма? Мысығымыз үй жаққа кетіп қалды. Е, мен пляжда жүрейікші, одан да пляжға барайықшы. Жарай ма? Болды. Мен пляждамын, сен ше? Пляждың қасына жоқ қалдым ма? Е, мен мысығым артымнан жүрсің. Лайк Ой, бассай. кеп қойыпсың ғой сен. Лайк бассай. Кеп қойыпсың ғой айтпайсың ба? Қазір басып жатырмын. Бастым. Не дейді бұл? Ақша бердің ма? Мына отыра алады екен. О, жат. Бердің ма? Ой, тамақ бер. Тамақ жей берсін. Кеттік, шомыламыз. Қара, мен күшті шомыламын. Тамақ жеп алайын қазір. Жүзім жеп алайыншы, қарным ашып кетті ғой. Бір, екі, үш. Ху. У. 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 Ей, кеттік, авиа, қайтайықшы. Ұнамай қалды маған. Кафеде бір нәрседе тексеріп екенбіз. Мақұл, кеттік. Ей, мысығым бар мен. Авиа, кеттік. Е, мен байкермен барамын, сен өзің таксимен ғой, жарай ма? Мысықты алып кете сал. Ей, А, кафеге келесің ғой. иә, мысық артымнан жүгіре береді екен. Ұялмайсың маған кірмей сөйлеп. Ей, мен ешкімге сөйлеспеймін. Ей, кеттік кафеге. Жүрекші болсын. Мен қайдан білемін, адам емес пе? Е, мен не деймін, ана бассейн жақтамын. Сен ше? Ей, өзі не? Ол жақта жұмыс бар ма өзі? Е, айтпақшы, біз неде жұмыс істейміз? Кафе ма, бір Е, нәрсе? міне, мына жақта бір бәле тұр ғой. Соған кірсек. Нәрсе істейікші. Е, міне, мына жақта не бар? Не? Дискотека. Кетейікші жаққа. Дискотека емес, мен жұмыс бар еді ғой. Дискотека не істей салайықшы, билеп алайықшы, абыроймен. Ой, сен келіп қойыпсың ғой уже. Ішіне кірсей, Кіріп жатырмын ғой. Қасында жүрсің ғой, ол жерде. Все, билейміз. О, не, бірдей билейді екенсің ғой, иә? О, биле, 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 биле. Ей, сен неғып менің қызыммен билеп отырсың? Ей, голый бар дейді. Құрбы бар, жоғары. Қой бар. Жақындайсың ба? Билей бер қалағаныңша. Что, ақша? Жұмыс істейсің бе? Екінші этажда ма ақша, не, ақша біткен. Жұмыс бар сияқты ғой. А, қара, ана ақшаларды алып алып қалған. Кеттік, екінші этажды көрейік онда. Жұмыс бар шығар. Барасың. Кәні. Картина ма, бір нәрседе жұмыс істейік та. Ой, міне, мына жақта жұмыс тұр. Жұмыс істейік та. Саған жұмыс істейміз. Сен не жұмыс істейсің? Енді осы жақта не? Қол жасың ба? Ешкім білмеймін ғой. Қандай жұмыс? Заказдар дайын болып отыр. Жақсы. Мынаны аламыз, мынаған бояймыз. Трубочка саламыз. Трубочка саламыз и неге қызыл қоямыз. Заказымыз дайын енді. Ой, ой, ой. Бұларды қалай шығарып аламыз, ақшамызды? Жақсы, заказ бере алады екенсің. Мен аламыз. Қызылға бояймыз. Клубника. Эй, пофиг, клубника. И клубника мен трубочка. Заказымыз дайын. Көкке қоямыз. Қоямыз. Міне, заказымыз дайын. Болды, енді мен ақшамды алып кетейін. Қайда кетеміз, ақшамызды аламыз да. Мына ақымақ ақшам бермейді. Е, болды, мен кеттім, сотқа барамын.